Ел болашағына сапалы білім саналы ұрпақ кепіл болады. Оңтүстік облыстың бұл салада жеткен жетістіктер аз емес. Соңғы 5 жылда 262 білім нысаны салынды. 188 мектеп пен 41 балабақша пайдалануға берілді. Халықаралық республикалық олимпиадаларда топ жарған оқу озаттарда облыс абыройын асқақтатты. Білім саласындағы жоғары көрсеткіштер оңтүстіктің жаңа келбеті атты форумда сараланып, білікті маман иелері арнайы марапатталды. Заман талабына сай сұранысы бар. Бәсекеге қабілетті ұрпақ тәрбиелеу үшін мемлекеттік білімді жетілдіруге аса мән беру қажет. Соңғы 5 жылда 655 білім нысанына күрделі жөндеу жүргізіліп, 64 апатты, 3 ауысымды 30 мектептің мәселесі оң шешілген. Сондай-ақ әрбір ұяда инклюзивтік білім беру сыныптары ашылған. Мұның бәрі ұл-қыздарымызды мәңгілік ел тізгінін берік ұстайтын ұландар етіп тәрбиелеудің амал әрекеттері. 2014 жылы оңтүстік Қазақстан облысында осы жалпы білім беретін пәндердің қоғамдық ойынтарлық бағыты бойынша өткізілді. Нәтижесі бойынша біздің оңтүстік Қазақстан облысы намысын берместен ең үздік олимпиадалық команда атағымен бірге бірінші орында жеңіп алды. Ал енді халықаралық олимпиадаларда 700-ге жуық оқушыларымыз қатысып, оңды нәтижелер көрсетіп келеді. Білім саласында елеулі жетістікті еңсеріп жүрген ұстаздардың бірі Гүлия Қасымбекова, Шардара ауданының номер 3-ші мамандандырылған мектеп-интернатының директоры, талапты, талантты шәкірттерімен мақтанады. Ұстазы мықтының ұстанымы мықты деген осы. Форумда ардақты ұстаз білім беру саласына қосқан үлесі үшін құрмет грамотасымен марапатталды. Биылғы пән олимпиадасында да физика пәнінен бірінші орын алып, қазір республикалық пән олимпиадасында физикадан қатысып отыр. Бүгін екінші турға өтіп, үлкен жетістіктер. Осының барлығы мұғалімдердің аянбай еңбек етуі бүгінгі талапқа сай жаңа технология бойынша жұмыстарының нәтижесі деп білемін. Биылдың өзінде жетістіктерге марқаюға болады. 15 мемлекеттен 480 оқушы қатысқан. 11-ші халықаралық Жәутіков олимпиадасында 3 оқушымыз топ жарып жүлдемен оралды. Бұл орайда білімнің ауыр жүгін арқалаған ұстаздар мен осы істі қолдауда күш салған әртүрлі сала мамандарының да еңбектері екшелді. Сымбат Баймырзаева, Талғат Өлібек, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.